сіз көргенде ардагерлер жиналды демек қазір қызық болады. Қалайсың ба? Қызық болады, өйткені хабар арнасының эфирінде қолдая жолда басталды. Қиын таңдаулар, арманға деген жол. Бәрі назарларыңызда. Мен Дастаннан сұрайын, егер Дастан қаласа, мен ашайын. Жетіні қоя тұр, 8, 16, 11, осының үшеуінен біреуін көрші. Өте ашық, өте жақсы жігіт. Дос болып кеттік осы уақытын ішінде. Мен жасыл ашқым келеді, бірақ мен қорқып тұрмын. Жермекінші сандық, мұна жерде жалғыз сұрап тұр. Демек көп созбай, құрметті көрермен ортаға, осы сандықтың иесі Дастан Алшабековті қошеметпен шақырамыз. Көңілге қалай? Жақсы. Дайынсың ба? Дайынмын. Қызыл сандық қайда? Ойландың ба? Өзімде. Өзіңде ма? Өзімде. Ау, демек бүгін соңына дейін барамыз, қызыл сандықты шығарамыз. Барамыз, иә. Керемет. Қолдаушыларыңды көрдім, ардагерлердің бәрін жинап апсың, қошеметтер. Жанар Шағаева, Марат ағамыз 100 теңгемен кеткен, Серік те бар ішінде. Бәріңізге, Гүлім ханым, қалайсыз? Сіз... Керемет, сіздің кәуабыңызды сағындық, я микрофонға сөйлесеңіз тіпті жақсы болады. Я, рахмет. Қалыңыз қалай. Сонымен ардагерлер кеңесі көмектесуге келдіңіздер. Әрине. Бұрын келген жоқсыңдар. Осы жолы келдіңдер. Өте дұрыс айтасыз. Біздің Жанар ханым үйреніп қалған ғой, кеудесінде микрофон тұрады, қашанда, кез келген сәтте сөйлеуге үйренген. Енді Дастан, саған сәттілік тілеймін. Рахмет. Үлкен ұтысқа иә, жет. Аумин. Сол үшін жақсы ойнаңдар. Керемет ойын болсын. Дастан, қалғандарын түсінем, бірақ Марат аға 100 теңгемен кетті ғой. Марат аға енді өзімнің не? Неді? Тәрбие беріп жүрген, тәлім тәрбие осыдан, осы неден студиядан алып жүрген Бақтияр ағамыз бар. Аяғына шейін бару керек деп ойлаймын. Иә. Нағыз ер азамат. Өйткені Дастанға 3 миллионға қатты не емес, бірақ нағыз керек адамдар бар осының ішінде 3 миллионда. Иә. Соны біреуге алу керек деп ойлаймын. Бірақ енді Дастан үшін келген. Дастан, бірақ қалай болса да Марат аға сияқты 100 теңгемен қайтып жүрме, жарай ма? Кел, жайғас орныңа, отыр, бастайық. Жанар ханым айтады Марат ағаның ойына келгем деп. 100 теңгемен жібердіңіз біздің ардагерімізді. Жанар ханым. Жарайды, Дастан, білем, ойландың, білем, кәдімгідей толғанып, қызылды қайдан табам, оны қалай сақтап қалам деген ойлар сені мазалады. Деп айтуға болатын еді, бірақ Дастан ұйықтады ол. Ешқандай уайымдаған да жоқ, толғанған да жоқ. Өйткені Дастан мына жаққа кәдімгідей өзін сынау үшін келді. Қандай нәтижеге қол жеткіздік, соны бір көріп алайық, кестеге назар аударайық. Нәтиже жаман емес, қызылдардың ішінен бірақ қана сандық ашылды. Ол 500 мың теңге. Қалған сандықтар жасыл және сары. Жасылдар көбірек ашылыпты және есіңде болса банк ұсынысын қабылдағанмын. Бірақ айтқан жоқпын. Демек, қатысушылар, банк ұсынысынан бастаймыз. Көп сөзбай. Өйткені ішімде бір сезім бар, бірден жолдайды деген. Қазір байқап көреміз. Екінші банк ұсынысы 45 мың теңге.
Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба, не істейміз? Бақ ханымға үлкен рахмет, бірақ айтқанымдай өз сандығымды көрім келеді. Бірақ ойын барысында жасыл сандықтарды ашуға тұрсамын, өзім тұсынап. Сол үшін жолдаймын. Жарайды, жолдаймыз. Және қолдая жолда ойыны жалғасат, алдыңдағы кезеңде үш сандықты ашу керек, жасылдан шықсын деп тілеймін. Қазір бізге жаңадан қосылған көрермендер бар болса, ойын шартын түсіндіре кетейін. Біздің ойынның шарты оп-оңай, қиын көрінгенмен оп-оңай. Не мына сандықтың ішіндегі ақшаны алып кетеді, не банк ұсынысын қабылдайды. Ол үшін кестеде тұрған ең кіші сандарды табу керек, ашу керек. Ал ең үлкен 1,5 миллион, 3 миллион сияқты қызыл сандықтарды соңына дейін сақтау керек. Сонда жақсы нәтижеге қол жеткізеді. Сонымен дайынбыз ба, үш сандық? Кімнен бастаймыз? Ау, ақбөпе! Мен де жасы сандық деп ойлайым, Дастан. Мен саған кешеден бері айтып атырым. Ашып көр. Саған сәттілік тілейм. Сенімен таныс ханыма қуаныштым. Жанар ханымнан сұрасам болады ма? Иә, Жанар ханым қазір айтады. 21 сенің көршің. 8-ді аштық па? О, 8-ді де ашпап. Ашпаппыз. Микрофон енді істеді міне. А, есі істеді ме? Жоқ деп шулап отырмыз. Дастан ішін енді жан пида ғой, енді жанкер болып мына жақта енді өліп отырмыз дейінші. Екінші сандықта шығыңыз жаным. Екіншісін? Иә. Жақсы. 21-ді қатты көрім келіп тұр. Ақбөпен қандай саған? Серік айтпақшы. Өте дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтасыз. Жанар ханым, микрофон жоқ сізде. Ой, мына 21-ші сандықты ашпай қойшы, сосын 17 мен 12-ні ашпа, 8-ді ең артына қалдыр. 2-ні аша берсең болады, қорықпай, және 15 Айнуранікі, және Алтынайдікі 11. 10 ба? Жоқ. Екіден? Сонымен, ардагерлер кеңесі ақылдасып 2-ші сандықты аш деп жатыр, бірақ ол Гүлданада. Гүлдана сезгендей бүгін жап-жасыл боп киініп кепті. Бірақ менің жасыл кейгенім кішкене қорқынышты. Менің кейгенім қуанышты. Сенің кейгенің қуанышты. Дей келі 3 миллион шығарсан қазір қызық болды. Егер шығарса мен емес, өзінің жанкүйерлер күн әлі болды. Міне қандай, иә? Ардагерлердің алқасының. Сен осындай ақылмен қалай тұрмысқа шықпай жүрсің әлі? Сіне ақылды басын. Сонымен, екіні ашамыз ба? Екіні ашайық, иә. Гүлдана, екінші сандық, дайынбыз ба? Қолдаймыз ба? Құтты болсын! 2000 теңге кестеден қазір кетеді. Кетті. Және тағы екі сандықты ашу керек. Жасыл болса, нұр үстіне нұр. Үшінші сандықты көрек. Үшінші сандықты ма? О, Ерсултан. Ерсултан жаңадан келген қатысушы. Өткен жолы. Сары болып тұр екен Ерсултан деп па? Сары ашатын шарты. Ассалам алейкум, Шах Мұрза. Дастан бауырым, мен саған бірінші тілейтінім сәттілік. Әрқашанда осылай жасыл ашып жүре бер. Соңына дейін 3 миллионға дейін ашқаныңды тілеймін. Мен екіден кейін менде де 3 саны жасыл деп ойлаймын. Менде 10 теңге. Мен оған уверенмін. Сіз қалай ойлайсыз балам? Уверен ашайық. Меніңше. Мен қорқыстым. Бірді нұрсұлу ғой. Нұрсұлуды қалдыратыр әшін. Шырмайды ғой. Мүмкін ғой. Келе бермейді шығар енді оған. Сонымен пікір Ерсұлтаннан сұралған еді, бірақ бәрі кәдімгідей айдана айтпақшы шабырап бастады. Дастан, мен де бүгін... Сонымен қаракөздің көзіне үшінші сандық па, жоқ әлде Ерсұлтанның өзіме бір Ерсұлтанның өзі сап-сары екен, сосын сары шығар деп тұрмыз сандығы. Қай жері сап-сары? Жоқ, ана денесінде қап-қара ғой, и беті сап-сары болып тұр. Денесі қап-қара ма? Жоқ, денесі өзінде. Көйлегі қап-қара. Негізі қазақтан сау болады. Сізге сенді. Сонымен Ерсұлтан ашамыз ба, жоқ ба? Мен Дастаннан сұрайын, егер Дастан қаласа, мен ашайын. Ашайын ба?
Ашайық. Жанар апай, ардагерлер кеңесі, ашсын ба? Ашсын, ашсын. А, бол. Үшінші сандық. Ашайық. Қаз көрейік, сар болады. Бірге санайық, е? Он! Он! Ай, керемет. Ерсұлтанның сандығы тағы да бір жасыл сандық болып шықты. Және бір сандықтан кейін банк ұсынысы болады, ол да жасыл болсын деп тілеймін. Әумин, рахмет. Дастанға сұрақ қойса бола ма? Сонымен тыныштықта ойланайықшы, бір 2 секунд өзі ойлансын, ардагерлер қазір. Дастан, келесі сандық 4 пе? Жоқ, келесі сандық 15. 15 пе? Айнұр. Айнұр? Мен ойымша жасыл сияқты. 15 та ашамыз. Ашамыз. Сонымен Айнұрдың 15-ші сандығына ардагерлерде қарсы емес еді, е? Керісінше кеңес берген. Және Айнұрдың өзі де қарсы емес. Солай ғой, Гүлдана. Ендіше ашыла ма? Ашылады, е. 15-ші сандық. Әкел бесті. Үшінші кезең дастан үшін өте сәтті болды, өйткені үш жасыл сандық қатармен. Ең маңыздысы, 10 теңгелік сандық ашылды. Қошеметтер. Уәде бергенде бұл міндетті түрде банк ұсынысынан көрініс табады. Қайырлы кеш, амансыз ба? Қара түсін жақсы көреді ау деймін, өткен жолы да қап-қара болып кейін келмейді, бүгінде қап-қара. Қанша дейді. Маңызды ма? Енді естікті, мен өзің бағым сынап атырым ғой, көрек. Жалпы, ұсыныс қабылдау мүмкіндігі бар ма? Жоқ. Жоқ. Қалай болса да ұсыныс қабылдау? Қалай болса да. 50 тенге, 100 тенге болса да алып көтем ғой. Не бұйырып тұрған көремін? Ұсыныс қабылданбайды. Басынан белгілі болды. Сөз байды отыр қой. Мына жерде 50 теңге болса да соңына дейін барамын. Мүмкін миллион береді шығар. Онда ойынның қызығы қалмады ғой. Қазір 1 миллион 750 мың дейін ба? Соны айтам, айтсын да дейін. 100 мың ғой. Сонымен банк ұсынысын айту менің міндетім. Қолдау немесе жолдау ол сенің міндетің. Сонымен дайынбыз ба? Дайынбыз. Банк ұсынысы 90 мың теңге. Енді 45 мыңнан кейін жақсы көтерілді деп ойлаймын, е? Екеседен, екесеге. Дәл екесеге көтерілді. Сонымен жалғастырамыз, е? Е, жолдаймыз. Жолдаймыз, кеттік. Ал, Дастан, 4-ші кезеңге келдік, тағы да 3 сандық ашылуы керек. Бірақ енді
мына жерде Бекош тұр қол көтеріп, мен сұрақ қоймайын ба деп. Тимур тұр, мен жаңадан келдім, Дастан мен танысайын. Соларға е, кезек берейік, Айдана қалың қалай. Сен бүгін сөйлемейсің ба не? Сөйлеймін. Өкінішті. Ал, Дастанға тағы да сәттілік тілеймін. Рахмет. Осы жағдайда өзіңе қомақты үлкен сумманың ақшасын бірін алып кет. Бір сұрақ қойын келіп жатыр. Алдында бір кімнің ойында екен есімде жоқ. Бірақ осы жақта тұрған кезде бір шүкіршілік туралы әңгіме кеткен кезде Дастан айтқан шүкіршілік ету ол қате деп. Солай аузынан бір сөз шыққан болатын. Талдықорғанда жұмыс істегенім, сол кезде сол айлыққа шүкір етіп, сол күйі қалып қалдым. Кейін мен шүкір етпеп едім, содан жақсы табыс таптым деген бір сұрақ. Неге сен шүкір етпейсің деп бір сұрақ қойғым келе жатыр. Өйткені әрбір істеген іске сен шүкіршілік жасасаң, саған Құдай екі еселеп береді деген сөз бар ғой. Соны сен қолдайсың ба или қалай мысалы? Жоқ, мен былай ғой. Қанағат деген ұғым. Қанағат деген ұғым. Бөлек қой шүкірден. Шүкіршілік деген. Қанағат етемін мен негізі. Жаңағы шүкіршілік деген мысалы біз жаспыз ғой. Жастардың көбісінің потенциалдарын жоғарылатпайды да. Мысалы мен шүкір етуге болатын еді. Кафеде жаңа маркетолог болып істеп жүрген кезде 150 мың теңге ақым бар. Енді зарплата дейді ғой. Төлеп жүрген кезде өзіме жетеді мысалы. Үй бар, жұмыс бар деп жүре беруге болатын еді негізі, шүкір деп, осыған да тәубе деп жүре беруге болатын еді де, потенциалымды өзім қолданбай алдыға қарай. Қазір мысалы, біз жас болғаннан кейін біз өзіміз керек. Ол мысалға былай да қара Дастан, ол сен, иә, бәлкім шатасқан шығарсың, ол қанағатшылық. Шүкіршілік деген ол негізі басқа нәрсе. Әрбір істеген нәрсеңе сен бергеніне шүкір етесің. Себебі ол жағдайға жете алмай жатқан қаншама адам бар, дұрыс қой? Сол себепті сен олардың қасында 150 мың ақы алған өзіне сен әжептәуір шүкір етуің керексің. Сол шүкір еткеніңе байланысты саған Құдай екі еселеп береді негізі. Сен шүкір еттің, сен Алматыға келдің, Дастан шүкіршілігін жасайды, бірақ сол мен шектеліп қалмайын деген ниетте, иә? Осы қалмайын. Шектелмеу керек адам деген. Шүкір айтпаймын, айтпаңдар. Сіз ылғи да дұрыс түсінбей қалады екенсіз сөздерді. Жоқ, эфирді қайтадан қарап көріңіз, олай айтпаған. Мен мүлдем қарсымын деген. Мен Дастанның сөзінен қосылайын, шүкіршілік туралы болған жоқ ол кезде, қанағат туралы айтты. Мен айта кетейінші, шүкіршілік дегенді негізі шүкір етеді ол адам, бірақ қанағат, осыған қанағат деп ер адамның бір орында отырып қалып, бір жұмыста тұрған ол дұрыс емес, ер адам алға қарай ұмтылу керек, қанағат осыған деп отыра берсе, ол бір орында қалып қалады. Мен түсіндіремейін. Екеуін шатастырып алған ғой. Ал енді не айтқың келді? Дұрыс тап айтшы. Адам мысалы қанағат етіп қалып қалады да бір орында. Өспейді ары қарай. Бір айлықта қалып қалады, өспейді ары қарай. Потенциалын құртады. Жас болғаннан кейін мысалы, тем более ер жігіт болғаннан кейін жұмыс істеу керек те, алдыға ұмтылу керек. Мысалға былай да, әрбір істеген нәрсеңе қанағат етпеу деген ол негізі қате ұғым, Дастан, сен айтып тұрған. Неге қате ұғым екенін Бекзат қазір түсіндіреді сандықтан? Сандықтан кейін ба? Жетінші сандықты көрейік. Сары деп ойлаймын. Хет дей ма? Болсын. Құмалақ қайда, құмалақ қарағыз. Құмалақ қайда, қарағыз. Құмалақ қарында дегенсің ба? Бұл жерде күлуіміз керек, достар. Бір, екі, үш кеттік. Күлейік. Қалжың әрине. Жетінші сандық ашыламын. Жетіні қоя тұр. 8, 16, 11 осының үшеуінен біреуін көрші. Сегізді көрейік ендеше. Сегізді көрейік. Мәссаған, Жанар ханымның тілін қалай алады, ә? Жетіні алайын деп тұр, ашайын деп тұр еді, сегізге көшіп тұр. Алтынай, оны... Батырыңыз, Жанар ханым, сіз сегізді ашып. Сегізді дейді. Жанар ханым, сегізді. Осы... Шексіздік белгісін. Осы жол, мен ойлайым, я жасыл, я сары, қызыл жоқ бүгінгі ойында. Енді өзі ойласын қазір. Жоқ, Жанар ханым сегізді аш деп тұр енді бұл. 100 жылда бір рет болатын оқиға. Ардагерлер бүгіннен бастап. Негізі маған Гүлім ашқызып жатыр 8-і. Мен 8-ден білесіздер бәрі шексіздік деп қорқам. Және 17-ден. Енді осы жол мен ойлайым, бір 50-100 теңге жатқан шығар. Көрейік онда. 8-ді көрейік, иә. 8 айдана. Менің ойымша үлкен сума сияқты. Қандай? Үлкен сума жатырған сияқты. Үлкен қызыл 3 миллион. Сарының 200 мың болуы да мүмкін, 750 мың болуы да. Ашамыз ба? Жақсы көрейік, я ашайық. Кеттік ашайық онда, 8-інші санды. Кеттік. Қоясың, ашқаннан кейін қоясың. 8, ұрсыш. Ей, тоқта. А, жасыл болды. Болды, келістік. 8-інші санды. 10. 9.
Мен хотя бы 750 мың деп ойлаймын. Ал ардагерлер не болды? Ардагерлер Россияда құстап тұрмын деймін. Мен негізі 8 деген саннан қорықпаймын. 8 деген мен арасында жасыл шығады, енді дастан. 8-ші сандықты Бақытжан аға, 8-ші сандықты аш деп айтқан Гүлім ханым ғой, не дейсіз? Иә, енді негізі Жанар 8-ден қорқады, әрдайым шексіздік деп, бірақ та енді. Демек, дұрыс жасап отыр ғой. Негізі осы жолы иә, дұрыс жасап отыр, бірақ кейбір кездерде ол жерден жасыл шыққан кездер де болды. Сол себепті мен 8-ді аш деп айтып едім, кеңес бермедім, мен ренжімедім, қателестім. Иә, мен ашам. Ержан. Мысалы, Дастан, но қазіргі біз жағдайды көріп отырмыз, сен сәтсіздікке ұшырадың. Өміріңде, мысалы, мен сен эфирден түсіп былай бүйтіп шыққан кезде, былай сен өте көңілді жүресің, әрқашанда жүзіңе қарасақ, өмірге риза болып жүресің. Жалпы саған сұрақ, осындай сәтсіздікке өмірде ұшыраған кезде кездер болды ма? Мұңды болып жүріп, көңіл күйің өте төмен болып, демек, өмірден түңілген күндер болды ма екен сенде? Болды, я. Оны қалай шештің? Жауап. Мына өте орынды сұрақ сізде негізі. Рахмет сұрағыңызға. Мен негізі оқуым бітірмегеннен кейін өте қатты мұңға салындым. Өкініш болды, иә? Иә, өкініш қатты болды. Атамның үмітін ақтамадым дегендей. Одан кейін осыдан бір жарты жыл бұрын жұмысты қойдым. Өз-өзіммен андай не болып кеттім де. Депрессия ма? Иә, депрессияға кіріп, өз-өзіммен зона комфорта дейді ғой, соған кіріп кеттім де, болды, шықпай қойдым. Сөйтіп бір моментте жаңағы достарымыз звондады. Сол достарыма айтқым келіп отыр, Оспанбеков Әділ деген жақын досым, және Икарбеков Қуаныш деген достарыма мың да бір рахмет, Алматыға шақырып алып, сөйтіп қазір мысалы керемет келгеніме. Жалпы мен бір заңдылық байқап тұрмын да, шүкіршілік әңгімесінен кейін, шүкіршілік етпеу керек деген ойды еске түсіргеннен кейін бірден 3 миллион теңге ашылып жатыр. Қызық. Дастан. 21 мен 16 көр. Серік, Серік, өте дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтасыз. Дастан қара көз жасайын деп отырған ғой. Көре салайық, ойлап отыр ғой жаңа сіздер нелеріңіз деп. Жетіні көрейік, одан кейін ары қарай көреміз. Сонымен қара көз. Қара көз. Әлі сары ма? Сары. Сары, иә? Соңғы кездері кесек қатты істеп отыр қара көзің. Иә. Қарны тоқ болып жүр. Асыл болуы да мүмкін Дастан. Иә, көрейік. Көрейік, 7-ші санды. О! Түйсігі жақсы істеп тұр, сары деді, сары. Түйсігі жақсы істеп тұр, керемет. Сонымен 4-ші кезеңнің 2 сандығы ашылды. Біреуі қызыл 3 миллион, екіншісі 50 теңге. 50 мың теңге. Уф, 50 теңге. Аузыма май десеш енді. 50 теңге шықсын қазір. 50 мың теңге қара көзден. Және бір сандықтан кейін банк ұсынысы болады. Ерсұлтан. Мен жаңа сұрайын деп отырған сұрағым, сен мысалға бізге көрсетіп отырған қазіргі кездегі ер жігіттің мінездігі. Мысалға соны кімнен алдың? Әкеңнен ба? Я болмаса, әкең жайлы сұрағым. Көбінесе ер жігіттерді анасы тәрбиелеген кезде ер жігіттің жаңа мінезі ер жігіт болып шығады. Өйткені мысалға мен әкем көп сөйлемеуге үйретті. Сол сияқты. Әкеңмен қарым-қатынасың қалай? Жақсы. Айтып берші әкең жайлы. Әкем мен жаңағы тәрбиені берген әке шешем, бірақ тәрбиені бала деген көбінесе қоғамда алады. 10%, 10%, 20%-ын ғана үйде алса, ең бастапқы тәрбиені. Одан кейін қасындағы жүрген қоғамнан окружение дейді ғой, солардан алады. Мен мысалы мың да бір рахмет айтамын, мен қазақ түрік лицейіне жібергенде мен сол жаққа түстім. Бірақ дегенменен қазақта сөз бар ғой, жақсыдан жаман туса да, жаманнан жақсы туса да тартпай қоймас негізге деген Ақтамбердінің термесінден алынған сондай үзінді бар. Сенің шыққан жерің текті. Әкең жайлы, білмеймін енді,
бүкіл Қазақстан болмаса да Алматы облысы 100% біледі. Хабардар, қандай тұлға екені, қандай азамат екені. Неге енді соны айтпасқа? Сандық ашқаннан кейін айтшы. 21 дашай. 21-ші сандық. Ақ бөпе. Жасыл дедің ғой? Жасыл дедің. А, е, жасыл деді ғой айтпақшы. Санай берейік, е? О! Мен жаңа ғана 50 теңге деп шатасып едім, бірақ 50 емес 100 теңге ашылды. 50-ді келесі сандықта. Ол да жаман емес, ол да жаман емес. Сонымен 4-ші кезеңнің қорытындысы осындай. Өкінішті, бірақ 3 миллион теңгені сақтай алмадым. Ал 3 миллион ашылды, 50 мың ашылды, 100 теңге ашылды. Не дейміз? Солай ма? Қанша-қанша? 3 миллион ашылмаса қанша? Қолдайды, кеп қазаңдысың. Шіркінай, шіркінай деп отырмыз ғой, е? Рахмет. 3 миллион теңгелік сандық ашылған кезде ұсыныс әдетте түседі. Бірақ осы жолы емес. Бірақ ол ұсыныс бәрібір қабылданбайды, сондықтан тез-тез сұрай салайын, е? 3 миллион теңге ашылды, бірақ ұсыныс өсті. Және 90 мың теңгеден... 100 мың теңге сезіп тұр, е? Мен айтып тұрмын да, иә, Ержан, Гүлдана, Жанар ханым бірден тауып жатыр, енді ардагерлер ғой қалай болса да. 110 мың теңгелік ұсыныс жалпы жаман емес, бірақ 3 миллион ашылмағанда бәлкім 90 мың теңгеден 180 мың, 200 мыңға бірақ шығатын бе еді. Сондықтан қызыл сандықтар маңызды деп отырмын ғой, бірақ 110 мың теңгені жолдаймыз. Жолдаймыз, кеттік, жалғастырайық. Сонымен әкең жайлы. Әкем менің 1944 жылғы кісі, өнерде жүрген кісі. Мен әкем композитор, Таңатар Алшабеков деген, я, кітаптары бар, Қазақстан құрметті қайраткері деген атағы бар. Мәдени салада жүргеннен кейін бүкіл жаңағы Ерсұлтан сұрағына жауап бере кетейін. Сабырлықты бәрін әкемнен үйрендім. Мыңда бір рахмет. Музыкаға икемің бар ма? Музыкаға слухым бар, бірақ өлең айта алмаймын. Айта алмайсыз? Айта алмаймын, дауысым жоқ. Аспаптарда үйренбедім. А әкеңіздің атын айта аласыз ба? Таңатар Алшабеков. Түрін көргің келе ма? Экранға назар аудар, я шынымен де. Өйткені мен Таңатар ағаның суретін көрген кезде кәдімгідей дастан аумай қалыпты деп бір таң қалған едім. Көрсетесіз бе? Иә, бола ма? Міне. Әкесіне шамасы ұқсайды, иә? Бірақ сен әке жолын таңдамадың түсінгенім бойынша. Өйткені сенің әкең дирижер, композитор, және Қазақстан еңбек сіңірген қайраткер. Дұрыс қой. Бірақ сен өнерге мүлдем жоқсың ба сонда? Мүлдем. Жоқ, мен кезінде сурет салатынмын. Сурет? Иә. 10-ші сыныпта болған кезде Алматы облысының жасөспірім суретшілері деген кітапқа шыққан тұрмын. О, керемет. Әлде әкең өнер жолыңа түсуіңе қарсы болды ма? Жоқ, ондай түк айтпады, бірақ мен өзім басқа салада жұмыс істегім келді. Дұрыс. Бірақ енді әке жолын жалғау міндет емес қой, әкенің дәрежесіне жету міндет. Сондықтан саған сәттілік тілеймін. Ал келесі сандық, Тимур, сенен сұрайыншы, ұят болды. Бағанадан бері қол көтеріп тұр. Ал тағы да ассалаумағалейкум баршаңызға. Жаңа айтып отыр ғой, негізі баланың тәрбиесіне ата-анасы, қоршаған ортасы, достары әсер етеді депті. Иә, оның бәрі дұрыс, келісемін, бірақ алдымен қазақта сөз бар ғой, қазақтың әрбір сөзі бекер айтмағанда жаңа айтады, ей алла, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер дейді. Сондықтан ең алдымен ол балаң санасы деймін де, мысалға
сол саналы болмаса, ол сен қанша жерден, қанша адаммен достатырсаң да, қанша тәрбиелесең де, ол санасы күйінше қалады да сол күйінде. Сондықтан мынандай бала саналы болса, ол ата-анасы жаман болса да, ол өзі Дастан саналы ғой. Саналы енді көрініп тұр ғой. Сонымен енді ол толықтыра кеткен, енді сұрағым, Дастан алдын бері айтып кетін, көптен бері таңнан мөшіріп танысып жатырмын, жаман бала емес, Аллаға шүкір. Танысқаныма қуаныштымын, шыны керек қой, жақсының жақсылығын айт дейді. Енді саған сұрақ, жаңа өзіңді айттың, саға ақша маңызды емес, саға ақша жетеді, Аллаға шүкір деп айтайық. Бірақ енді өмірде ақшаға сатып алмайтын нәрселер болады. Ақшаға шеше алмайтын мәселелер болады. Сондай сенде бар ма мысалға шешілмей жүрген мәселең? Иә, сонда бір кем дүние дейді ғой, өтіп кеткен, бірақ соны қалайша түзете алмай жүрмін деген сияқты сондай. Проблема ғой. Сіз ба? Сұрағы ұзақ болатын болып тұр ғой. Сондай бар ма сондай мысалға мәселең шешілмей жүрген? Әттең! Жүрегінде жүрген, иә. Жүректе бір әттеген ай бар ма дейді. Жаңағы әттеген ай сол ғой, жаңағы оқуымды мен бітірмедім. Мен сұрақ қояйын. Әлі жас па? Жинал, жинал. Әсемгүл сұрақ қоясың ба? Сандықтан кейін кеттік. Онды көреміз ба? Онды көргім келіп тұр мен, иә. Онды көрші, онды. Сонымен қай сандық ашылады? Онды көрейік. Онды көреміз ба? Жанар көрмейміз ба? Неге? Сулифа. Давай, Сулифа. Марат аға микрофон бермей жатыр, мынаны қараңыз. Сулифа ойнады, соғыс, сөз үшін. Өзі жігітше, онды көр. Шатаспайсың деп. Сонымен Дастан не істейсің? Ардагерлер кеңесі екіге бөлінді. Сулифа ойнатса бола ма? Ой, білмеймін, сен тағы. Жарайды, өз тағдырымен ойнағысы келіп тұр. Жарайды, ойнаңыздаршы. Кім жеген соң ондаш? Ондаш, жігітші аш болды. Онды ма? Ондаш болды. Болды аш. Жігітші аш. Ондаш, сұрайық көрейік. Онды, оныншы сандық Бақытжан. Онды, Бақытжан. Менде қызыл деп ойлаймын. Ашайық, иә. Ашайық. Көрейік енді Марат ағаны. Оныншы сандық он. Өзі қызыл күйіктеген болды. Өзі қызыл күйіктеген болды. Айтып тұр ғой саған ашпа деп. Ал достар, Марат аға үшін кеп-кеп. Батырамыз Марат ағаны. Ардагерлер, сіздер екі бөліп кеттіңдер ме? Осы жаңалықпен тыңдау керек. Мен сұрақ қояйыншы. Мен өзі Ардагерлер шақырса. Шақырса. Ал тыныштық, Жанар ханым. Шақырса. Мына ардагерлер мені әбден миымды ашып жіберді. 18 негізі мен басынан бастап қорқып едім. Мына жақта 8-ді Гүлімтай ашқызды, 10-ды Марат аға ашқызды. 11, 16, 1, 12-ден қорықпа аша бер. 9 пен енді 10 кетті, 9 пен 17-ге 17-ні қалдыр екеуін ең аяқ жағын. Рахмет, түсінікші, 9 пен 17-ні ашпа дейді. Қай сандықты ашамыз? 11-ді көрейік. 11-ді көрейік, Алтынай. 10! 4, 4, 4. Жетпіс бес мың сары. Және бір сандықтан кейін банк ұсынысын қабылдаймыз. Бесінші ұсыныс болады. 12-ні көрейік, е? Бірді? Бірді көрейік? Ой, бой, Нұрсұлуда. Нұрсұлуды көргісі келіп тұр. Нұрсұлу, не дейсің? Дастан, мен саған сәттілік тілеймін. Өте ашық, өте жақсы жігіт. Дос болып кеттік осы уақыттың ішінде. Мен жасыл ашқым келеді, бірақ мен қорқып тұрмын саған. Ашамыз ба? Ашайық, иә, ашамыз. Екі жүз мың теңге. Сонымен таныштық, айғалымайықшы тұрған жерімізді. Бұл кезеңінің нәтижесі екі сары, бір қызыл сандық.
Және сары сандықтар қалған жоқ енді. Бір қызыл сандықтан тағы да айырылдық. Бірақ дегенменен банк ұсынысы тағы да өсті. Және осы жолы ұсыныс 100... 40 мың. 30 мың теңге. Жолдаймыз ба? Жолдаймыз. Тұра тұрыңдар. Жолдаймыз ғой? Жолдаймыз, жолдаймыз. Жолдаймыз, ары қарай жалғастырамыз. Демек, егер сенің сандығың қазір қызыл болмаса, қалай ашсаң олай аш, бәрібір бір қызыл сандық ашылады. Иә. Иә, қазір сұрақтың қажеті жоқ, бірақ менің бір байқағаным. Жаңағы қанағатшылдық және тәубешілік, шүкіршілік жайлы әңгіме болып жатыр ғой. Сол кезде, мысалы, Бекзат дұрыс айтты, бәлкім осы сөздің мағынасын білмеген шығар деп. Өйткені шүкір ету деген, шүкіршілік, тәубешілік, қанағатшылдық, қолымдағы барма рахмет. Менен де кем өмір сүріп жатқан адамдар бар. Менің күніме жете алмай жүрген адамдар бар. Мен осы қолымдағы бар бағымды бағалай білем. Сол үшін рахмет айтам, масайып жүрген жоқпын. Осы қолымдағы барыма рахмет деу. Болашаққа ұмтылмау деген сөз емес. Ал енді мен жастардан, жастарға енді үндеу жасап жатырмыз ғой. Жастарға үндеу жасайтын болсам, керісінше айтатын едім. Өйткені қазір көріп отырғаным, ол шынымен де дүниеге масайу. Кешір. Неге? Өйткені бұл бір мүмкіншілік. Бұл өмірдің бір мүмкіншілігі. Бүгін ол қолдая жолда, ертең сенде басқа дүние болуы мүмкін. Бірақ сол мүмкіншілікке 3 миллион ұтып алып, білмеймін, 30 отбасына көмектесуге болады. Е? 3 миллион ұтып алып, өзіңнің атынан Алшабековтің гранты деп өзің сияқты оқу-оқи алмай жүрген балаға бере салуыңа болады. Бірақ оның орнына, ей, жарайды, сулифа ойнаңдар, менің тағдырымды шешіңдер деген сияқты. Көзқарас, осы қолдағы мүмкіндіктерді жіберіп алу деген сөз. Осы, кәдімгі ішіндегі перспектива дейміз ғой, соны кәдімгі жүзеге асырмау деген сөз деп білем. Сондықтан өте өкінішті, мен сенің 3 миллион үшін күресетінімді ойлаған. Бірақ дегенменен әлі 1 миллион теңге бар, сондықтан тәубеңе кел. Иә, айта кетсем болады ма? Жаңағы шүкіршілік дегенді мен шынымен де дұрыс түсінбеппін. Экран ар жағында 16-17 миллион халқымыз, жастар, мен сияқты түсінбеген жастар. Мен жаңа түсіндім, шүкіршілік ету керек екен, бірақ бір орында тұрып қалмаңыздар. Соны ғана айтқым келді. Иә. Қолдағы бар мүмкіндікті соңына дейін қолдану керек, максимум шығару керек. Сонымен, төрт сандықтың үшеуі ашылады, қайсысы? Қызыл сандық қайда екенін айтасыз ба? Жоқ, негізі былай ғой, адам деген, мысалға, оған дейін жаңағы үш жасыл сандықты енді мақтанып айтайыншы, мен ашық қыздым мысалға. Сонда негізі адамның ниеті былай ғой, адам бір жерден бір қателессе, сол қателігін қарап тұрамыз. Ал оның жасаған жақсылықтарын біз еске алмаймыз. Дұрыс қой? Әрдайым солай жүреді. Енді біз мына жерде енді адам болсын, пенде болсын, қателесеміз. Гүлім ханым, философияны сосын айтамыз. Қазір қай сандықты ашу? Біз енді ойлап тұрмыз 16, 12, 17. 16, 12, 17, демек 9 соңына дейін қалады. Кеттік қайсынан? 16-тан бастайық. 16 Балғын Өмірбекова. Қазақта әдемі сөз бар ғой, ақыл адам көрігі, сабыр оның серігі дейді. Осы екі асылда қастерді, қасиетті бойына жиған дарабоз дастанымызға жасыл ашылсын деп. 16-шы сандық. О! Бір миллион теңге. Ардагерлерге сәлем айтты. Ардагерлерге сәлем айтты қайтты. Сонымен кезекті сандық қайсы? 12. 12-ні көрейік. 12-ні көреміз, е? Бақчанаға. Қызыл сандықтардың патшасы Бақчанаға. Тоғызына көрмедің. Тыныштық, достар. Қазір жан жақтан айғайламайық. Бақытжан аға. Мен аш деп айтамын. Не деймін? Жасыл болсын деп тілеймін.
Өзің білесің, қызылдарды көп ашып жүрмін. Не де болса сәттілік дастан балам. Рахмет үлкен. Ашамыз. 12-ші сандығы ашылады. 10! Банк ұсынысы бір сандықтан кейін болады. Ең маңызды таңдау, ең қиын сәт осы негізінде. Бірақ енді дастан үшін ақсақ қиын емес сияқты. Сонымен, егер сенің сандығын жасыл болса, не 9, не 17 қызыл. Егер сенікі қызыл болса, онда екеуі де жасыл. 17 ашамыз. Мың сенде жатыр Бексұлтан. Сол үшін өз сандығыңды сақта аяғына шейін. Я мен ең басында бірінші сүрлім болған кезде 9-ды қалдырам дедім ғой соңына дейін. Бірақ өзімдікін ашамын. Қазір 17 ашамын. Сөзімде тұрам дейсің бе? Бірақ сен деген менен ойлаш, өйткені енді сен көріп келемесің, тәуіп емессің, жанар ханым емессің. Қалай болса да 9-дың ішінде 100% 750 мың жатыр деп айта алмаймыз. Сондықтан тағы да бір рет ойлан, және де ойлануға көмектесетін бір дүние дайындаған едік өзің үшін. Экранға назар аудар. Бүгінгі хабар арнасынан беріп жатқан қолда я жолда хабарына менің ұлым Дастан Натарұлы Алшыбек қатысып отыр. Сол ұлыма бүгінгі жарыста сәттілік тілеймін. Жеңімпаз болып шығуына тілектеспін. Рахмет. Ал Дастан бауырым, біз сені қолдаймыз, тек қана алға. Жүлделі бол, сәттілік саған. Сандық. 17 ашайық, я. 17 Сара ханым. Сандығымның түсін білмейм. Дастан сондай ақылды керемет бала. Өзімнің балам сияқты жақсы көрем. Өзім баламен қатар бала. Енді жасыл шықсын дейм. Қызыл шығып, ялғым келмейді. Дайынсыз ғой? Дайынбыз. Дайынбыз, я. Енді мен отчет не болып тұрым ғой. Қыз дайын болса, біз дайын. Дайынбыз ғой, е? Мен де қызу.
Барам ғой, я. 30 мың және 750 мың теңге. Мен сол ойлап отырмында ұсынысты мүмкін жасамайық қоямыз. А, рахмет. Сонымен қолдай, жолда. Жолдайым бол. А, все, түсінікті. Жолдаймыз. Енді не айтсам да бәрібір емес па? Бәріне қызық қой. Білмеймін, 150 мың теңге мысал. Жолдаймыз. Айта салайын жарай, 150 мың теңге. Жолдаймыз. Жолдаймыз. 150 мың теңге мен өздері салды. Жолдаймыз ғой. Жолдаймыз. Жолдаймыз кеттік ары қарай. Жиырма екінші сандықта не бар, оны қазір білеміз. 30 мың болса өкініш болмай ма? Болмайды, жоқ. А, бұйырғаны болады ғой. Ендеше еш өкінбейміз, дұрыс қой, Жанар ханым? Өкінбейміз, иә, негізі мен ойлаймын, осы жол қатарынан бағана қызылдар шықты, 9-да 30 мың жатса, Дастанда өзінде 750 мың, сол үшін аяғына шейін бара бер. Кеттік онда, 22-ші сандық. Теңге, 9-шы сандық. 5. 750 мың теңге осында. Дастан Алшабеков. Қошеметтеріңіз. Мен Алшабеков Дастан Таңатарұлы. Қалдай жолда бағдарламасын қатысушымын. Бүгін ойын соңына дейін барып 30 мың теңге ұтып алдым. Егер сіздер 3 миллион теңгеге дейін ұтқыларыңыз келсе, астындағы сілтемеге басып, сауалнама толтырсаңыздар болады. Я, бәлкім, ұсынысты қабылдау керек шығар. Бәлкім, барға қанағат етіп, шүкіршілік ету керек шығар. Бірақ қалай болса да, өкінбейм деді ғой, өмірден өкінбе өтсін. 30 мың теңгені отып, Дастанда бүгін өз ойынын аяқтады. Бірақ біздің қолдая жолда жалғасады. Сәлден кейін жаңа кейіпкер, жаңа 3 миллионға деген жол. Алыстамаңыз. Таңдалды. Қолдая жолда жалғасады. Және бірнеше минуттан кейін мына жерге жаңа бас кейіпкер отырады. Рахмет, рахмет, рахмет. Бірақ әуелі жаңа қатысушымен танысайық, өйткені Дастанмен қоштастық, 30 мың теңгесін беріп. Ал Ерболға қош келдің дейміз. Ербол, 12-ші сандық саған бүгін бұйырыпты. Әуелі танысайық, кімсің, немен айналысасың, 3 миллион теңге саған не үшін қажет? Менің есім Ербол, бұрын сотталмаған десеңіз. Әзір. Өзім жастайымнан ауыл молдасынан хат танып десең, ойдам. Қалжың, жалпы өзім қалжыңда мен жақсы көремін, юмор саласында қазір. Сонымен, иә, сол салада жүрмін қазір. Өте дұрыс айтасыз, өте орынды айтып отырсыз деп. Қалжың тағы. Жалпы есім Ербол. Өте дұрыс айтасыз деген сөз ұнап қалды маған. Жалпы есім Ербол, Қостанай облысы Арқалық қаласында дүниеге келгем. Арқалықтансың ба? Иә. Қазіргі таңда Алматы қаласында өзім
вайнер, вайн саласымен айналысып жатырмын. А, сен вайнер блогерлердің бірісің ғой демек. Иә. Керемет, қанша оқырманың бар? Көп емес. Қанша? 1100 деп. Интригасы емес. Көп емес, 1-2 миллион дейсің. Мынандай бит интригасы емес. 13500. 13500. Жаман емес. Сонымен, Ербол. 3 миллионды қайда жұмсайсың? 3 миллионды көтере алмай ішіп кетеді шығармын десең. Ойнатам, қалжың тағы. 13 миллион. Қалжың. Қалжың жүрші бұл. Жат қатты қапырасың. 3 миллиондың там 1 миллионын өзімнің анама, 500 мыңын туған ағам бар, соған. Ал қалған 1,5 миллионды өзімнің творчествома и дальше өміріме деген сияқты әңгіме ғой бұл. Керемет, керемет. Жарайды, сәттілік тілеймін, Ербол. Өте қалжың бас жігіт екен, көңіл күйімізді көтеретіні сөзсіз. Ал қазір рандомаға араларыңнан біреуін таңдайды. Ол Ербол да болуы мүмкін әбден. Ортаға кім отырады? Рандомаға жауап беріңіз. Сандығыңды құлата жаздады, көрдің ғой, е? 3 миллионды құлатайын дедің ма? Соны айтам. Бірақ бар ғой, осы жерде 3 миллион жатқанына еш күмәнім жоқ. Менің де күмәнім бар. Өйткені ортаға Нұрсұлу шықты. Нұрсұлу қашанда 3 миллионды қалтасыңа салып жүретін қыз. Қалың қалай? Жақсы, мен бүгін сездім шығатынымды. Сездің бе? Иә, бәріне айтып тұрғам, жаңа мен бүгін шығамын деп. Неге? Білмеймін. Қайдан келді ол сезім? Маған Бекзат айтты, бүгін сен шығасын деп, одан кейін өзінде. Осы Бекзаттың білмейтіні жоқ бар ғой. Гүлданада айтты, иә. Гүлданада айтты, маған бүгін шығасын деп. Менің ойымша бар ғой, біздің рандомаға Бекзаттың туысы сияқты. Онда Гүлдананың құдасы сияқты. Иә. Екеуі әйтеуір сезіпті, Нұрсұлу. Не болса да қобалжу жоқ қой, иә? Жоқ, қобалжу жоқ. Өзіңе сенімдісің. Сенімдімін. Жасыл сандықтар қайда екенін білесің. Ең бастысы, 3 миллиондық сандық қайда екенін білесің? Иә, 3 миллион мұнда. А, керемет. Ендеше, Нұрсұлуға қошемет көрсетіп, қолдаймыз ба? Жайғаса ғой, Нұрсұлу. Қызыл. Қызыл? Өзім солай сезіп тұрмын ба, сонда білемін 15 дейін маған жылы болып көрді. Айттым ғой, жаңа айтыңызшы. Ал енді 20-ны көреміз ба? Көреміз, ем, ашамыз. Ерсұлтан дайынсың ба? Ақбөпе, жасыл болмаса да сары болсын. Нұрсұлудың бізбен бірге ойнағанына көп болмаса да, біраз бауыр басып қалдық кәдімгідей. Және Нұрсұлу жайлы айтылатын әңгіме өте көп. Өте көп. Сұрақтар да қойылады. Жыламайсың ғой? Жыламаймын. Жарайды, келістік. Бүгін жыламаймыз, бүгін тек қана қуанамыз. Ертең жылаймын. Солай ма? Иә. Неге? Білмеймін. Бүгін кесте бойынша жылайтын күн емес. Ертеңгі күн. Ертеңгі күн жылайтын күн. Жарайды. Жылайын деп тұрған аңдар. Жоқ, Нұрсұлу. Бастайық, дәл қазір, және ойнымызды бастайық. Өте әдемі қыз, ә? Өте әдемі, өте сұлу. Нұрсұлу, жасың 20-да? 20-ға толдым, иә. Жақын арада. Жақын. Иә, туған күнін тойлады. Кейбір қатысушыларды туған күнін шақырған жоқ. Бәлкім олар бүгін менен қызыл шықсын, деп күтіп отқан шығар. Иә, Бексұлтан. Иә, сонымен, Нұрсұлу, жасың 20-да, өзің жеке кәсіпкерсің, тондар сатасың.
Керемет. Және 3 миллион теңгені қайда жұмсайсыз? Кәсібімді ары қарай жалғастыруға жұмсаймын. Кәсібім себебі маған өте маңызды. Мен қызым бар. Мен тұрмыста болғанмын. Қазіргі таңда ажырасқанмын. Қызым екеуміздің болашағымыз үшін мен бизнесімді ары қарай дамытуым керек. Сол үшін маған 3 миллион қажет. Керемет, саған сәттілік тілеймін. 3 миллион теңге. Қызыңа жұмсала ма? Кәсіпке кәдімгідей кәсіпті кеңейту үшін қолданасың ба? Ол өз еркіңде. Әуелі ол 3 миллион теңгені ұтып алу керек. Ал оны қалай ұтып аламыз? Кестеге назар аударайық, ойын шарттарын түсіндіре кетейін. Нұрсұлу, сенің алдында 22 сандық бар. Алдында 21, өзінде 22-ші сандық, нөмірі 3 е сандықтың. 3-ші сандықтың ішінде қандай ақша жатыр деп ойлайсың? 3 миллион теңге. Қандай сома? 3 миллион теңге жатыр. 3 миллион теңге. Ендеше уайымдамауға болады. Жалпы ойын шарты бойынша 22 сандықтың ішінде 22 ақша сомасы жасырылған, және олар үшке бөлінген: жасыл, сары және қызыл. Ұтыстың екі жолы бар. 3 миллион теңге шынымен осы жақта болса, онда соңына дейін барып, өзіңнің сандығыңның ішіндегі ақшаны алып кетесің, немесе ең жақсы ұсынысты қабылдайсың. Алты рет банк хабарласып ұсыныс жасайды, яғни ойынды тоқтатайық. Мен сенің сандығыңды сатып алайын осындай сомаға деп ұсыныс жасайды. Ұсыныстың мөлшері ашылған сандықтардың түсіне байланысты, сондықтан жасыл сандықтарды көбірек ашсаң ұсыныс көбейеді. Сарылар ашылса, ұсыныс қатты көбеймесе де көбейет, ал қызылдар көбірек ашылса, онда ұсыныс төмендейді. Мұқият бол, алғашқы кезең 5 сандықты ашудан құралады. Ендеше сәттілік, Нұрсұлу. Қызыңның есімі кім? Айниса. Айниса. Ендеше Айниса үшін жасыл сандықтардың бәрін аш кеттік. 5-ші сандық. 5-ші сандықтан бірден, е? Неге 5-ші сандық? Әсел болғаны үшін бе? Әсел болғаны үшін емес. 5-ші сандық менің сәтті саным. 5 сенің сәтті саным? Сәтті саным, иә. Ол қалай көрініс тапты өміріңе? Нумерология бойынша, сол бойынша. Сен нумерологияны зерттемеймін, қызығамын. Қызығасың? Иә, өзім жайлы білемін, иә. Жалпы жүгінесің бе нумерологтардың көмегіне? Жүгінемін. Аха, көмектеседі, иә. Көмектеседі. Иә. Тұрмыс құрардың алдында жүгіндің? Жоқ, мен тұрмыс құрардың алдында жүгінген жоқпын, себебі мен алып қашып кетті. А, солай ма? Таныдың ба? Жоқ, танымадым. Танымайтын жігіт алып қашып? Танымадым болғанда бір рет көргенмін тойда. Дұрыс сөйлеспеген адам алып қашып кетті. Мәссаған. Енді ол әңгіменің... Иә, өте ұзақ әңгіме. Арғы жағын біраздан кейін білерміз. 5-ші сандық сонымен таңдалды. Нұрсұлу, мен саған сәттілік тілеймін. Азғантай уақыттың ішінде өзімнің сіңілімдей, құрбымдай сені өте жақын тарттым. Сен жақсы жүрегі ақ қызсың ғой. Мен саған тек жасыл ашқым келеді. Өмірде тек жолың болсын. Әлі талай кездесеміз деген ойдамын. Әсел толқып тұр, е, жаным. Әсел толқып тұр, е. Әне, бір түсін. Е, толқып тұр. Жүгіреді. Жоқ, бірақ қимастық. Шоқтасып қойыңдар. Қош еметтен әрине. Ойыннан кеткеннен кейін. Әселдің көңілі босады, себептер әртүрлі болуы мүмкін. Бәлкім тағдырлас қызды көргеннен кейін шығар. Тағдырымыз өте ұқсас екеніміз. Қимастық сезім бар. Қимастық сезім бар. Үнемі бір-біріне қолдау көрсетіп жүретін. Бүгін енді Нұрсұлумен қоштасып жатыр. Жоқ, әлде бұл 5-ші сандықта 3 миллион жатыр, қалай айтарымды білмей жылап жатыр. Жоқ, 3 миллион жатыр деп ойламаймын. Ең аз 10 теңге, 100 теңге болсын, ашқым келеді шын жүректен. Бір теңген неге жатыр қадым? Бір теңге болса да ең аз суманы ашқым келеді саған. Жарайды, ашамыз ба? Ашамыз, иә. 5-ші сандық дайынбыз ба? 10! 10 теңгеден бірақ бастадың. Өте жақсы бастама. Тура солай жалғассын деп тілеймін. Өйткені 5 сандық ашылу керек. Енді 4 сандық қалды. 13 сандық.
он үш. Он. А, оныншы сандық. Yeah, оныншы сандық. Қайда? Алтынай. Алтынай. Алтынай бүгін қызыл кейіп келді ме, ақ кейіп келді ме түсініп? Жоқ дегенде деген. Ашпа? Әлде? Я, білмеймін, что-то қорқып тұрмын, өйткені жаңа қызыл болды ғой. Қорқ бір мен. Бүгін бар ғой Алтынай, сенің тіліңді ешкім алмай жатыр, иә? Сон жаңа өйткені ашпа, ашпа деген кез қызыл шықты да, и қазір де сондай бір ощущение болып тұр да. Сондай бір сезім тұр, қызыл сияқты. Мен онда ашқым келіп тұр. Оның бір сезімі бар. Нумерология. Нумерология. Тұра тұр Алтынай. Нумерология онда аш деп айтыпты. 5, 10, 15. Олай болса онда аш берейін. Тексерейік, а? Тексеріп. Алтынай. Дайынсың ба? Жоқ. Мен де дайын емеспін, бірақ ашайық. 10. 300 мың теңге, Сара. Қорқынышты болып тұр. Нумерология қателесті ме жоқ па? Жоқ, қателескен жоқ. Қызыл емес қой, е? Қызыл емес, е. А, дұрыс, түсінікті, түсінікті. Жарайды, нумерология тағы не деді? 15 деді. 15 деді ме? Әсем күн. Я біліп тұрым, 5 сен, 10, 10. Жоқ, бұл нумерология бойынша бұда сандар мынандай. 5, 10, 15, мүмкін 20. 20? Сондай ма? 20. Не надо деп айтқым келіп, керек емес деп айтқым келіп тұр. Жоқ, вообще айтпадым ғой, нумерол. Білем, гүл ашам дейме ашады. Жоқ, нұрсұлу. Білем, нұрсұлу. Бетіне қайтпайтын ашысын. Бірақ таңда менің ойымша нормальный сумма бар мынаның ішінде. Не бар? Жақсы бір сумма бар деп ойлаймын. Я қызылды мүмкін. Жақсы деген сумма, жасылды айтып жатырсыз ба, қызылды ма? Қызыл. Қызыл? Өзім солай сезіп тұрмын ба, сонда білем, 15 дейін маған жылы болып көрдім. Айттым ғой, жаңа айтыңызшы. Иә, айтты. Тағы не істеді? Айттым ғой, айтыңызшы. Әсем, сен өмірі қызыл сезесің ғой, артыңда қызыл тұр екен. Мақұл, ашты деңіздер маған іштен емес. Сен жылаш. Жылаты жақсы. Мен жылату қиын. Нұрсұлудан сұрайсың, Нұрсұлу аш десе ашасың, енді ерексіз. Аш дейсің ба? Деймін, иә, 15 деді. Аш деді. Ендеше ашудан басқа амал жоқ, достар. 15-ші сандық әсем гүл. Бірақ айтып тұрмын, тағы да үлкен сумма бар. Әсем деген гүл жасыл бола ма, сары бола ма, қызыл бола ма, қазір білеміз. Жасыл болсыншы деп тілеймін. Мен де соны тілеймін. Лайым солай болсын. 10! 15 алдаған жоқ, 15-ші сандықтан 4000 теңге шықты. Енді 1-ші сандық па, 20-ші сандық па? Нумерология бойынша 20. 20. Әуелі содан кейін бірді көреміз, е? Жоқ. А, көрмейміз? Бірді көрмейміз. 25-ті көреміз содан кейін. 20. Ерсұлтан қалай? А, 25-ті көреміз. Жақсы, жақсы. Нұрсұлу, мен саған тілейтінім, конечно, сәттілік тек қана. Менің көршімсің. Және де бір сұлу қыздан айырылып жатырмыз қазір. Мен тек қана соны ойлап жатырмын, иә, шыны керек. Енді мен ойымша менде жасыл. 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 Қазір ашамыз, бір сұрақ қояйыншы саған. Иә, қойыңыз. Сен әріптессің ғой маған, иә? Журналистика мамандығын оқуды бастадың, бірақ бітірген жоқсың. Аяқтай алмай қалдым, себебі мені айтып жатырмын ғой, алып қашып кетті деп. Алып қашып кетті. Одан кейін басқа оқуыңа қарсы болды ма, жоқ әлде басқа қалаға? Басқа қалаға көш, алып қашып кеткен себептен мен оқуымды жалғастыра алмай қалдым. Ал қайда оқыдың? Иниязда. Журналистика факультетінде оқыдым. Журналистика факультетінде. Енді осы мамандықты кәдімгідей меңгеріп, соңына дейін бастаған оқуыңды бітіру ойыңда бар, иә. Қашан бастайсың? Келесі жылы деп отырмын. Келесі жылы? Иә, жалғастыру басы жетті. Сенің оқуың қай курстан тоқтап қалды? Бірінші курсты бітіргеннен кейін бітті. Екінші курсқа көшкен кезде? Екінші курсқа көшетін кезде бірінші сентябрьде алып қашып. Түсінікті. Ал енді қарашы, Әсемгүл. А, Әсемгүл. Әсемгүл. Ай, шықпасынан. Нұрсұлу. Соны айтам. Нұрсұлу. Басын сақыру. Иә, Нұрсұлу, енді қарашы, сен
тек қана кәсіпкер ретінде емес, маман ретінде болашағыңда қалай елестетесің? Сенің мамандығың қандай болады? Сен алдағы бір 5 жылда осындай болам деп елестетіп көрші, қандай боласың? Алдағы 5 жылда мен де айтып өткенде қызым бар ғой. Иә. Yeah. Керемет ана болам, ол өзімен өзі. Онсыз да керемет ана болам деп ойлаймын. Одан кейін онсыз да керемет анасың. Иә, онсыз да керемет анамын. Одан кейін өзімді тележүргізуші ретінде көремін. Бизнес оны жалғастырамын, бизнесті мен тастамаймын, бизнесті мен соңына дейін апарамын. Ең бір кәсіп болған жаман емес. Кәсіптің шыңына шығамын деп айта аламын. Мен өзіме негізі кәсіпке өте бейімін, жақынмын. Менің әкем де кәсіпкер. Оның кәсібі қандай? Құрылыс саласында. Құрылыс саласында. Әкем де кәсіпкер, сол кісіден маған келген деп ойлаймын. Маған ұнайды бизнеспен айналысқаны, оны бизнестің шыңына жеткен, өзімнің 5-6 қаладан тондар дүкені бар. Бизнес леди және тележүргізуші ретінде көремін. Керемет. Қандай жақсы жоспары бар, иә? Болашаққа деген дәмесі зор. Ал енді 20-ны көреміз ба? Көреміз, иә, ашамыз. Ерсұлтан, дайынсың ба? Бір сұрағым бар еді, ашпастан алу. Осы. Ашайық одан кейін қойыңыз. Бір сұрақ. Ренжімесе. Ерсұлтан, папаң не деді саған? Жаңа сіздің, мысалы, айта кеттіңіз ғой, мен тұрмыста болдым деп. Мысалға, ауылдан бір ер жігіт келсе, маған құсаған емес енді. Өзін айтшы. Ауылдан келсе де, ауылдан. Сонау бір ауылдан малшы болып келсе, мысалға, ол да кәсіппен... Ол кәсіппен айналса, сені ұнатса, алып кеткісі келсе ауылға, сен оның кетуге көнер ме едің? Мен айта едім. Осы сұрақтың жауабы 20-шы сандық ашылғаннан кейін. Сандығы бар. Екі жүз мың теңге. Сонымен ауылдан мал бағатын, бірақ ол да кәсіп қой, және өте табысты кәсіп. Жігіт. Кейбір жігіт келсе, аты еге басталады. Соңына дейін айта алмадым. Сөйтіп айтса, ғашық болдым саған, Нұрсұлу. Ойымды соңынан жеткізсем бола ма? Өзі сары, көзі жасыл. Өзі неткен сәйкестік дейді. Өйткені қараш. Нұрсұлу Ерсұлтан. Нұрмен Ерсұлтанның екінші бөлімін қоссаң, Нұрсұлтан болады сонда. Мәссаған. Және де келін болып түсуге өзім. Тағдыр. Құрамал. Жарайды, сонымен егер сөйтіп келсе. Ерсұлтан тағы қосатыным бар. Иә, қосатыным бар еді. Сақ, мырза. Айта кеттіңіз. Қазіргі кезде салт дәстүр дейміз ғой, қазақтың салт дәстүрі бойынша орамал тағып, таңертең ерте тұрып, ата енеңе шай беріп деген сияқты. Сондай жаңағы тәлім тәрбиеге қалай қарайсың, өз көз қарасың, өз бірінші өміріңнен кейінгі көз қарасың өзгеріп кеткен жоқ па деген бір сұрағым бар еді. Иә, мен жауап бере кетейін. Келіндік өмірге қалай қарайсыз деп тұрсыз ғой. Негізі қарсы емеспін мен ол нәрсеге. Тұрмыс құруға емес. Келіндік, негізі келіннің міндеттерді, қызметтерді атқаруға негізі ол дұрыс деп ойлаймын. Кез келген қыз келін болып түскеннен кейін, сол босаған аттағаннан кейін сол үйдің отымен кіріп, күлімен шығу керек деп ойлаймын. Ал жаңағы ауылдан бір малшы келіп дедіңіз бе, қалай сұрақ қойдыңыз? Бір қайталап кетесіз бе өтініш? Ауылдан бір малшы кәсіпкер өзі тұрмысқа шығасыз ба деп. Мен тұрмысқа шығу, әзірге мен тұрмысқа шығуға мүлдем қарсымын, мүлдем дайын емеспін. Сондықтан жауабым жоқ болады. Ол кісі тіпті маған қазіргі таңда ұсыныстар түсті тұрмысқа шығуға. Қазіргі таң жайлы айтып тұрған жоқпыз. Ол ауылдан келетін жігіт күтуге дайын сияқты. Әрине дайын. Бүткіл жігіттер теледидардың дауысына шығады. Ойым өзгермейді. Әрине дайын, ол малшы ғой. Бір 5-6 жылдан кейін. Ойым өзгермеуі де мүмкін менің. Мен
Бірақ өзгеру де мүмкін. А, Нұрсұлу, егер де сен сүйіп қалсаңшы жігітті. Жоқ, сен ойланып қара әлге дейін. Айран, сүт. Шах Мырза, мен айтасаңшы, қосылсаңшы. Әрімшік. Жоқ, малшы болса не бопты? Нұрсұлу, бұл жерде сұрақ тұрмысқа шығасың ба емес? Бұл жердегі сұрақ ауылда тұрасың ба? Дұрыс айтасың. Қалада содан. Мен ауылдың келіні болдым ба? Сен қай жердің келіні болғанын мен білетін адам сияқты айттым ба? Тұрасың ба ауылда, жоқ па? Мен келін болмасам онда қалай тұрамын ол жақта? Жоқ. Жоқ. Сенде таңдау бар ғой, ауылдың жігітіне тұрмысқа шығу немесе қаланың жігітіне. Мен тұрмысқа шыққым келмесе не істеймін, мүлдем шыққым. Жоқ, енді болашақта бір. Сүйген адамын ауылда тұрса тұрамын, не? Егер жақсы көрсем барамын дейді Ерсұлтан. Разысың ба? Ал Айдана. Осы жерден тағы да бір сұрақ қойғым келіп тұр. Нұрсұлу, сен нумерологияға сүйенемін дедің. Мен нумерологияға әрине қарсы емеспін, өзімде оқимын, көремін. Бір сұрақ саған, сен тағдырға сенесің ба? Яғни сен басыңнан өткен жағдайлар, сен тағдырың жазылған, яғни басыңнан өту керек нәрселер дегенге сенесің бе сен? Иә, мен тағдырға сенемін. Барлық болып жатқан нәрсе ол тағдырға жазылған емес. Болған нәрсе болды деп қараймын да. Өткенмен өмір сүрмеймін. Болған нәрсе болды, тағдырыма солай жазылды. Өтті, кетті деп ойлаймын, болды. Өткенді өзгерте алмаймыз ғой бәрібір. Ах, қара көз айтты, ол дұрыс емес. Ал дұрысын айтшы, қара көз. Тағдырға сен өзің жазып қоясың негізі. Көп нәрсені қалай тартамыз біз өзімізге. Сол үшін сен қазір ана жігітке тимейін, бүйтпейін деп тартпа. Наоборот, мен отбасы болам, Алла қаласа бәрімен де жақсы болады, бала шағам көп болады деп соны тарт өзіңе қарай. Тағдыр, тағдыр деп отыра бермей. Мен тұрмысқа шықпаймын деп себебім. Шығасың. Шығасың. Мен себебімді айтып жатырмын. Себебін айтып жатыр. Мен тұрмысқа шықпаймын деп себебім, мен қазіргі таңда мүлдем дайын емеспін тұрмыс құруға. Адамдарға деген сенімді жоғалтып алдым. Енді ол өзің жөндел кішкене, өзің психологияны оқыш, көп оқыш, сонда қарагөз, қарагөз, тартып-тартып қандай нәтижеге жеттің? Мен ба? Мысалы, мен қазір осы жерде тұрғанын өзіммен жақсылықты тарттым мен. Мен айттым, е, Алла, мен шаршадым, болды. Үйде жата беріп, мен бір айыма жұмыстан шығып кеткем сөгізде, өзімнің еркімнен шығып кеттімді. Сосын жаттым-жаттымды айттым, мен Алла, мен садақамды беріп жатырым, адамдарға жақсылық жасап жатырым, ішкімді реншітіп жатқан жоқ. Не жүр, я не достойна, осындай бір сөмкі алаңда бір ашалы жүрде. Я не достойна. Сөйтіп айттым, мен сөйтіп айттым, сөйтіп бір айдан кейін міне осы болды. Мен жеттім, енді 3 миллионға да жетем, Алла қаласа деп айттым. Амин деп. Керемет, керемет. Және екінші көршін Бекөстің да сұрағы бар сияқты. Иә, жоқ, сұрақ болды. Ол да үйленуге байланысты ма? Соған қатысты. Ай, бәсе. Жарайды. Сағашқан әкем ба? Бола кесе де. Енді былай ғой, жалғыздық тек қана Аллаға жарасады дейді ғой, сол себепті әр адамның өзінің бір теңі болады. Енді бұның ажырасқанына әлі көп болған жоқ, сол себепті әлі іштей бір не қалып қалды деп ойлаймын. Бір жыл болды. Бір жыл болды. Бәлкім сен енді болашақта менің саған өзімнің айтар ақылым, сенің қызың, мысалы, сен айтасың ғой, оған ешкім әкелік тәрбие бере алмайды. Сол үшін мен тұрмысқа шыққым келмейді деген өзің бір ұғымың бар. Бірақ мынандай бір нәрсе бар. Қызың бой жеткеннен кейін ол сені ойлайды. Менің анам жалғыз қалмасын. Себебі ұлдың мұраты жету, қыздың мұраты кету деп қазақтарда бекер айтпаған. Өйткені сен болашақта қызың тұрмыс құрғаннан кейін сен жалғыз қалып қалуың ол әбден мүмкін. Сол себепті қызыңның болашағын ойлайтын болсаң, қызың ертең қайтадан саған келмес үшін тұрмысқа шық деген өзімнің бір кеңесім бар. Дұрыс қой? Кеңесім дейсің. Мен үшін жауап бересіз ба? Кеңесім дейсің. Кеңес болғанда мен өзім сөйтіп айтқым келеді. Мысалы, рас қой, ол қызы ертең, мен бір таныс қыздар бар, анасының жалғыз қызы екеуі ғана бірге тұрады. Неғып тұрмыс құрғың келмейді десем... Осы бекзаттың танымайтын адам. Неғып кез келген мысалға бір танысы бар. Оны мен Нұрсұлудың өзіне де айтқам, неғып тұрмыс құрғың келмейді деп сол қыздан сұраған кезде айтқан маған, менің анам жалғыз қорқам деді. Ертең мен болашақта күйеуге шыққаннан кейін қалай анамды жалғыз тастаймын деген ондай көп естігем мен. Бекзат, оның барлығы уақытша. Шынымен жаңа өзің айтқандай, жанының жарасы жазылған кезде дайын болғанда Нұрсұлудың өзі сараптап, кәдімгідей бір жолын табады. Қазіргі қалпы сондай болып тұр ол. Сосын бір о, менің бір сұрағым бар, сандық ашылғаннан кейін қоямын, иә, балғын. Сенің де сұрағың бар сияқты. Бірақ сандық ашайық. Бірінші сандық қой, иә? Жетінші сандық. Ой, логикадан ауытқым. 25, 25 қой, өйткені 2 қосу 5. Жарайды, бір қосу. Мен ақылды оп барадым ғой. Мәссаған, қара көз. Жадаға,
құмалақты жеп қойғаны сезіліп тұр. Жарайды, соны мен жеті ба? Жеті, я. Жеті қайда? Қайда жеті? Сенде ме жеті? Айдана, не дейсің? А, мен жеті киелі сан деп ештеңе айтқым келмейді. Яғни сен өзің нумерологияға сүйеніп отырып, өзің сол сандықты ашқың келсе. Қазір нумерологияға сүйеніп отырған жоқпын, өзім жетіні ашқым келді. Жай ашып отырмын. Жарайды, онда сәттілік тілеймін. Жоқ, егер нұрсыңыз өз ашқыс келді. Ашамыз жеті. Сәттілік. Сәттілік. Дайымыз ба? Дайымыз ба? Дайымыз! Мен айттым, қызыл болады дедім. Бір жарым миллион теңге. Солай жақсы келе жатыр едік. Қоспауын керек етті, ватсаңа. Сендер ет, шатаспандыр. Сен қоспай қош, емін сен. Әй, Гүлдана, тыныш тұр. Тыныш тұр. Бірінші кезеңнің нәтижесі екі жасыл, екі сары және бір қызыл сандық. Өкінішті 1,5 миллион теңгелік сандық ашылды, бірақ қуаныштысы 3 миллион теңге. Әлі сенің қолыңда. Бірінші ұсынысты қабылдайық. Рахмет, рахмет. Түсінікті. Бұл соңғы шешім ғой, рахмет. Сонымен бірінші банк ұсынысы қабылданды және 1,5 миллион теңге ашылып, барлық жоспарларды шатастырып жіберді. Бірақ жаман емес дегенменен. Бұдан да төмен ұсыныстарды алған қатысушылар бар. Сондықтан бірінші банк ұсынысы емес. 15. Емес. 15. Емес. 20 мың. 17 мың теңге. Әттең бір 20 мың болса жақсы болатын еді, бірақ 1,5 миллион теңге ашылып кетті ғой. Сондықтан 17 мың теңге ұсынып тұр банк. Қабылдасаң қолдаймын де, қабылдамасаң жолдаймын де. Жолдаймыз. Мен сұрақ қойын. Қолдайсың ба, жолдайсың? Жолдаймын. Жолдаймыз. Ендеше екінші кезең және тағы да үш сандықты ашу керек. Гүлдана, айтамда тағдыр деген қандай? Қара көзге айтып жіберейін. 20 жастағы қыздар бар. Мен тұрмысқа шықпаймын деген. Және 29 жастағы қыздар бар. Менің тағдырым басқаша. Мен тұрмысқа шығамын деген. Қалай ол? Қара көз айтады да, Ержан аға, рахмет. Мен осы жерге тұруды армандадым, сен өзің қалай боласың, солай болады, тағдыр деген ол дұрыс емес дейді. Сен өзің кімнің тағдырласысың ол, ажырасқансың, е? Сен сонда мен ажырассам екен, сен қара өстіңді ауаш, ажырассам екен деп құдайдан сұраған жоқсың ол, сен маңдайыңа жазылды тағдырыңа, сен ешқашан қарсы келе алмайсың. Оны айтам. Ол кезде мен жас болдым да, мен тұрмысқа шыққанда жас болдым, ақымақ болдым, мас болдым деген сияқты. Нұрсұлуға айтып жатсың, қара көз, Нұрсұлуға айтып жатсың. Қазір есімді жинадым, психология оқыдым, түсіндім. Жоқ, сен Нұрсұлуға айтасың да, сен өзің дұрыс не қойын керек, тағдыр деген сен бейінбейсің. Сен мысалға мен ажырассам екен тілеген жоқсың, соған маңдайыңа жазылып адамда таңдау бар. Не дұрыс жүресің, не бұрыс жүресің. Қарагөз өзінің сол кездегі әрекетінің дұрыс еместігін түсініп-түйсініп, осында бір пайым жасап жатыр, е? Мәм, балғын балады. Ал ержі. Мысалы, мен осы байқағаным осы қанша болып жатыр осы бағдарламамыз. Кімнің, Нұрсұлудың пікірі бұлай да, ер осы жалпы неке жайлы. Мен қарсымын, мен сұрағым келіп тұр. Сіздің жолдасыңыз, сізге үйленген, сізді алып қашып кеткен. Соншалықты не жасады, сіз соншама ренжіп, бүкіл ер адамзатқа бәріне ренжіп, мен тұрмысқа шықпаймын деген шешімге келдіңіз. Не жасап қойды сонда? Білуге бола ма екен? Жоқ, ол жағын білуге болмайды. Мен ол жағын айта алмаймын. Өте нашар кісі болды деп айта алам, болды. Бірақ адамның бәрі онда емес. Сен соны біл. Тұрмыста неше уақыт болдың? Тұрмыста жарты жыл болдым. Жарты жыл ақ болдың, да? Енді алып қашып кетті, керемет, отбасы болатырқ деген кәні кімеді айтқан осыған дейін? Ал не дейсің, Әсемгүл? Кеше ғана мен айтқан едім, алып қашу дұрыс емес деп. Тимур шынымен айтты ма?
сөйтті ғой деймін. Иә, айтты, айтты. Алып қашу негізі дұрыс емес, емес. Алып қашудың дұрыс жағы да бар, дұрыс емес жағы да бар. Егер мен айта кететін болсам, егер қызды қаламай, қыз қаламайтын болса, танымайтын жерге қинап алып қашып, оны қинап алып қалу әрине дұрыс емес. Ол әрине дұрыс емес, бірақ алып қашудың екінші жағы бар ғой. Келісіммен. Иә, келісіммен. Қыздың жағдайы жоқ болған уақытта. Сенің басыңнан қайсысы өтті? Айттым ғой біріншісі. Жоқ, сен енді алып қашқа қашып бара жатқан кезде қыз бала, негізі бұл заңсыз әрекет егер адамның қалау болмаса. Бірақ сен жарты жылдан кейін ажырастым дегеніне қарағанда, сен қалдың ол жерде. Қалдырды, иә, қалдым. Той жасалды. Өзің айтқансың, мен мына жерде мысалы... Иә, той жасалды. Осы жерде тұрған кезде айтқансың, кезінде бәрі ойлайтын осы Нұрсұлудың өмірі арман ғой шіркін. Ана ұзату көйлегінің өзі, той көйлегінің өзі тастармен әрленген, керемет болып жарқырап, кәдімгі ұлан ғасыр 30 күн тойын жасадық деп. Демек бір келісімің болды ғой сен? Келісімім болды болғанда мені қинап алып қашып кетті жаңағыдай. Басқа қалаға алып қашып кеткен себептен таңғы уақытта біз жеттік сол жаққа, қинап кіргізді, қинап қалдырды сол жерде. Анасы, әкесі барлығы қатты сұрады қалуымды. Содан кейін уже таң ата бастады, қуғыншылар беташардан кейін келді. А беташардан кейін? Беташар таңғы 7-де болып кетті, мені таңғы 4-терде сонда алып келген болатын. Кеш айтылғандықтан, содан кейін ойладым, болды мен тағдырыма осы жазған шығар, осы үйде осы адамды сүйіп кетермін, осы адамды мен бақытты қыламын деп ойладым. Көндім, қалдым, келіндік міндетімнің бәрін атқардым. Жалғы бар ғой, біз сұрамайтын бір сұрақ бар. Біз үнемі осы сұрақтан өтіп кетеміз. Жалпы танымайтын адам алып қашқан кезде қыз не сезеді, қандай ойлар келіп болады басында? Өте қорқынышты, мен қайда алып бара жатқанын білген жоқпын. Біріншіден алып қашып бара жатырмын, мен оны білген жоқпын. Өте қиын болды. Басында мен алдыңғы орындықтан мен секіріп кеткен болатынмын сыртқа қарай. Жүріп келе жатқан машинадан түсіп, қатты келе жатқан жоқ етін. Тоқтап мені көндірмекші болып жатқан кезде мен секіріп кеткем. Содан кейін сыртқа шығып, көлік жуатын жердегі адамдарға айтып жатырмын, көмек сұрадым. Көмек сұраған болатынмын, көмектесіңіздерші деп. Ол кезде барлығы бәріне бәрібір болды, күліп қарап тұрды. Одан кейін бір кісі әйел мен күйеуі өтіп бара жатқан болатын, сол кісілерге жүгіріп көмек сұрап жатырмын, артынан қуалап жүрді ол адамдар. Солар жаңағы тәте мен де өйстіп алып қашып кеткен деп немқұрайлы қарап қасымнан өтіп кетті. Одан кейін мен жерге отырып алдым, мені ыңғайлы отырдың деп сөйтіп сол күйінше салып алып кетті. Жолда өте қорқынышты болды, мен үйленуге алып бара жатқанын мен білмеймін ғой. Маған ештеңе айтылған жоқ, мен қорықтым. Басқа мен қорқыныш болады, өте қорқынышты болды. Бірақ дегенменен белгілі бір сәтте көнеді екенсің. Жоқ, мен соңына дейін көнген жоқпын. Мені сол жаққа апарып қинап үйге кіргізгенге дейін де көнген жоқпын. Сонда беташарды сенің... Беташардың алдында мен көніп қалдым сол кезде. А, көнді? Иә, сол кезде қалдым. Көніңе не түрткі болды? Беташардың жарайды жасайық. Анасының, әкесінің көз жасы маған түрткі болды. Қалуыма. Түсінікті. Ау, бақшына. Бірде менде екі сұрақ бар. Біріншіден жаңаға сен алып қаштың ғой мысалы. Сен енді көнбесең, нағып заңды орындарға көмек сұрамадың. Қазір телефон бар. 18-де. Тоқта тұр, тоқта, тыңдашы. Тұрдыңдар, шуламайық. Жауабың ұны қайтшы. Енді қолыңда ұялы телефон байланыс бар. Ұялы телефон болған жоқ, менен алып қойды телефонымды. Телефонымды алып қойды күштеп, кәдімгідей алып кірді. Енді ең болмағанда ата-анама хабар берейін. Ата-анама хабарды. Айтайын, ол шақта қалатынымды деп, айла тәсілін табуға болады. Жоқ, әлде ондай стресс кезінде ойлана алмай қаласың. Адам ұрлау болып тұр, бұл қылмыстық іс. Жалғасы ұрлау ғой. Сіздерде мүлдем қалмайтын болса, бұл жерде сен енді... Тоқтандыршы. Ау, бақшын. Енді жаңағы сен қалған себебің, мынанша екі жақ батасын берді екі жасқа. Мен солай деп ойлаймын, сен қалған себебің сол. Біз атадан баяғыдан келе жатқан кәсіп бар, екі жақ келісіп, аттап кетіп, екі жақ келісіп батасын берді ме, ақ тілек сендер екі жақ. Бірақ беташардан кейін келді деп отыр ғой қуғыншы. Жоқ, енді білмеймін оны. Негізі мен таңғалып отқаным, қуғыншылар кеткеннен кейін жасайды ғой беташар. Олар келмей тұрып жасайды. Қуғыншы кемейінше беташарға рұқсат жоқ қой. Қалай білді бұл жайды? Бұл жайды сол кісілер
хабарласты. Өздері хабарласты. Және келісімін бірден берген бе сонда? Жоқ, келісімін бірден берген жоқ. Мен қалам дегеннен кейін ол кісілер... Ал сен беташардан кейін қалам дедің? Беташардан кейін емес, беташардың алдында жын айттым ғой. А, сен қалам дедің, е? Я, қалам дедім. Түсінікті, түсінікті. Бұл жерде әлі талай айтылмай жатқан әңгімелер бар сияқты. Және бір ескерте кететінім, Нұрсұлудың жаңағы жауабы, мен қазір бүкіл Қазақстанның көзінше не болса да ол қызымның әкесі, мына жерде жамандап, ол былай жасады, үйтіп жасады, мынандай болды деп айтпай қояйын. Бір сөзбен қайырғанда өмір сүру мүмкін емес еді, сол үшін ажырастым деп отыр. Өте дұрыс шешім менің ойымша, қошемет деп қояйық. Қазір бір қорқынышым бар, бұл әңгімеден кейін қызыл сандық ашылама деген. Сондықтан жасыл, иә, жасыл табуға тырыс. Екі. Екі. Айнұр. Жасыл ашайын. Жасыл ашам дейсің ба? Екіден жасыл шыға ма? Білмеймін, сары мүмкін жасыл, бірақ қызыл емес деп ойлаймын. Жарай, ашайық онда. Жасыл ашыңыз. Нұрсұлу, айт қай сандықты ашайын? Екі. Екінші сандық, ол! Енді екі сандықтан кейін банк ұсынысы болады. Айнұр, рахмет, өте жақсы көрсеткіш. Жасыл сандықты көрсеттің, тағы екі сандық та жасыл болсын деп тілеймін. Мен болса, қазір менде жасыл деп ойламаймын. А, ойламайсың, ел ұшыл? Ойламайым, иә. Ақпөпе негізі нақты біледі. Мен сары деп ойлаймын. Жасыл емес деп тұрды. 11 дашамыз. Бәрібір 11 дашамыз. Сенің бұл қырсық мінезің қайдан? Қырсықтық емес, мен 11-ге бағанан бері көзім түсіп тұр, соны ашқым келіп тұр. Солай ма? Қырсық емес. Мен айтқанымның мен байқағанымша, менің байқағанымша, Нұрсұлу бар ғой, өзіңнің бір жоспары болса басында. Кім не десе де, қалай десе де, бәрібір өзінің дегенін жасайды. Осы мінез сенің өміріңде көмектесе ме, жоқ әлде керісінше кедергі келтіреді? Көмектеседі. Көмектеседі, иә. Бірақ енді осындай мінезі бар қыз қалай көнді деп отырмын. Мен ол кезде мүлдем басылып қалдым мен. Сол тұрмыста болған кезімде жарты жыл бойы мен өзім таныған жоқпын. Өзім мүлдем басқа адам болып кеттім. Бір елес түстің ішіне кіріп кеткен сияқты болдың ба? Сен бұл кісіні мен бақытты қылам, не болса да көнейін, қалайын, енді осы отбасыны бақытты қылайын деп қалдың, көндің. Жалпы танымайтын адамға өзіңді өзің ғашық қылу мүмкін бе? Танымайтын адамға мен өзімді ма? Иә, енді солай болып тұр ғой енді. Күйеуіңді танымайсың. Бір рет көрдің, содан кейін алып қашты. Содан кейін шешім қабылдадың. Енді мен танымайтын адамды бақытты қылам деп. Ғашық болуға тырысасың ғой енді, не болса да енді. Ғашық болмаған адаммен қалай өмір сүресің? Мен ғашық болуға тырыстың ба деп сұрап тұрсың ба? Тырыстым. Мүмкін бе екенсің? Менің жағдайымда жоқ. Ол екінші адам ғашық қылдыра алса, мен ғашық болатын бедім мүмкін. Жалпы ғашық қылдыру деген ұғым бар ма? Менің ойымша ғашықтық сезімі деген ол сұрап келмейді, ол ауру сияқты. Жоқ, ол адамға байланысты да, ол кісінің... Мен жаман айтқым келмейді ол кісі туралы. Иә. Мен жаманда деп тұрған жоқ, менің сұрағым танымайтын адамға ғашық қылғызу өзіңді мәжбүрлеп мүмкін бе екен? Мүмкін, мәжбүрлеп мүмкін емес. Тек ол кісі жақсы қырынан маған көрінсе, мен ол кісіге мүмкін ғашық болатын бедім. Сондай әңгіме. Демек сен белгілі бір қадамдарды күттің оның тарапынан? Белгілі бір қадамдарды күттім, иә. Және өзің енді елестеткен шығарсың, менің отбасылық өмірім мынандай болады, ол күйеуім былай жасайды, содан кейін мен оған былай жасаймын, тамағым былай дайындаймын деген сияқты. Сол жоспарыңа мүлдем сәйкес келген жоқ, иә, өмірде көрген. Негізі ешқандай жоспар болған жоқ менде. Тұрмыс құруға мен дайын болмадым ол кезде. Мүлдем дайын болмадым. Демек, тұрмыс құру деген дайындықты талап ететін бір дүние екен, иә? Мен негізі дайын болмадым деп, мен тамақ жасай алмаймын, үй жинай алмаймын емес, мен өте пысық қызбын, барлығын жасай аламын. Тек сол моральдық тұрғыдан маған өте ауыр болды. Бала көтеру... Ғашық болмадың, бір ауызбен айтқанда. Ғашық болмадың. Мен ғашық болмаған себептен кетіп қалған жоқ, мен сол себептен ажырасқан жоқ. Дайын болмадың деген. Осы мәселе,
Осы мәселеге қатысты айтып кеттім. Ет жаңа сіз сұрадыңыз ғой. Өзің танымайтын адамды ғашық қылдыру мүмкін ба деп. Менің өзімнің танитын адамыма байланысты айтқым келеді. Менің тәтем дәл осы жағдай сияқты танымайтын адам алып қашып кетті оны. Бірақ олар, Құдайға шүкір, қазір жағдайлары жақсы, балалары бар, бақытты болып өмір сүріп жатыр. Бұл неге? Бұл жерде еркек адамның әйелді ғашық қылдыруға деген іс-әрекеттері маңызды. Мысалы, Нұрсұлудың тарапынан ол кісіден ондай іс-әрекеттер болмаған. Бірақ бұл ғашық қылдыру ма? Өйткені мен мысалы үнемі бұндай аналогиямен кездесемде енді алып қашу. Менің мысалы бір туысқаным бар, оларда алып қашып отбасын құрған, қазір үш баласы бар, жақсы өмір сүріп жатыр ма? Бұл енді бір көну мәселесі емес пе? Өйткені мысалы қараш, сенің қолыңнан таңдау құқығын тартып алады. Айдана, маған бәрібір сенің не таңдайтын. Сенің күйеуің Тимур болат, бітті менің шешімім осы. Көнсең де көн, көнбесең де көн. Енді сен ана болу ана болуды армандайсың ба? Балаларың тек қана Тимурдан болуы мүмкін. Ана боласың ба? Деген сияқты бір көну мәселесі емес пе бұл? Мен өзімнің сол тәтеммен, ол менің туған тәтем сияқты, әкемнің ағасының қызы да. Ол кісімен мен өзімен жеке сөйлескен болатынмын, сен өкінбейсің ба? Ғашық болып кеттің ба шынымен де жүрегің оны қалай ма деп. Ол сол кезде маған былай жауап берді. Мен бастапқы уақытта бір жарты жылдай қатты жақсы көрдім деп айта алмаймын деді. Бірақ уақыт өте келе мен шынымен де ғашық болдым. Мен бақыттымын қазір деп айтып жауап берді. Бұл бауыр басы ма? Осындай мәселе туған кезде... Осы сен неге алып қашпайды? Мен деген, былай, нәзерде көңілді жүргіме сыртта өте андай, өзінше сияқты, былай, скромный дейді, осылай көрінем да, суық. Суық. Бірден айтса, ұрысып ұстаймын, иә. Ұрысып ұстайсың? Иә, иә. Бірден. Бір сұрақ қойын деп едім, үнемі осындай ер мен әйелдің мәселесі қозғалғанда, балғын айтады да, ол ерке қандай болсын, тіпті андай, қайыршы дейді ғой, сондай болсын, ол әйелге байланысты деп айтатын ғой. Енді мен осы жерде сұрақ қойғым келіп тұр да, Нұрсұлу, мүмкін сенің өзіңнен болған шығар, өзің былай талпынсыз болмаған шығар. Күтпеген жерден ұрдың ау. Сосын жа қырсықтық мінезі бар дейді ғой, соның барлығы әсер еткен шығар деп ойлап. Жауап берейін, иә? Тағдыр дедіңдер ғой. Мен негізі сол Балғын ханым сол сөзіне мүлдем келіспеймін. Себебі мен үнемі айтамын ғой, таяқтың екі ұшы бар деп. Екі ұшы бар. Екі адам бір-бірімен тұрып кету үшін екі жақтан да болу керек, екі жақтан да бірдей болу керек та. Егер айта салайын мен, соңына дейін бітіріп алайын балғын. Айналайын, Нұрсұлу. Иә, әйел, мен айтайыншы, менің тағдырымды сіз өмір басыңыздан кешірмей жатып, сіз ол нәрсені түсінбейсіз. Сіз бақытты болғаныңызды қалаймын, сіздің отбасыңыз бар, өте керемет әйелсіз. Бақытты болғаныңызды қалаймын, бірақ менің жағдайымда... Әйел емес, менің жағдайымда олай емес. Жалпы бар ғой, тұра тұрыңыздар, балғынның пікірі қызық, иә. Қазақтың келіні институтының ғылымдарының кандидаты, айта ғой. Жоқ, мен біріншіден керемет әйел, керемет жан емеспін. Менің кемшілігім мынадан асады. Менің артықшылығым, мен соны ойлай алам, қай жерде мен дұрыс жасамадым, сараптай алам, сосын иіле алам, кешірім сұрай алам. Сонда Нұрсұлу соны жасай алмады деп тұрсың. Мен бұл жерде айыптамаймын, ешкімнің өмірі бірдей болады деген бұл жерде не жоқ, әңгіме жоқ. Әркімнің тағдыры әртүрлі. Мен мысалға өзім сондай өмірді қалайым. Барған жеріне менің сүйегім ғана шығады деген мына миыма жазылып қойған. Мен адамның бетіне тік қараймын. Мен айтайыншы бір нәрсе. Әсел, тұра тұрыңдар. Әсел бағдарламаның басында жылаған әлі жылап тұр. Жоқ. Қосылай деп тұрмын, бірақ неяқтан сөз беріп атпасын, өздеріме болай айтшы, бердім. Мен айтатын болсам, жаңағы Балғын ханымға мен мүлдем қосылмаймын. Өйткені, ол адамның жүрісіме ол жүрмегесін, оның тағдырын көрмегесін, ол түсінбейді оны. Ешқашан. Ол қазір өзі бақытты, енді бәрі жақсы болғасын, ол бәрін ойлайды, бұл көну керек. Ешқашан жақсы көрмейді, мысалы, мен Нұрсұлу, мүмкін сен ол время уақытында ажырасып құтылған шығар мүмкін. Ол әрі қарай жүргенде мүмкін одан да жаман күйге ұшырай ма деген ой ғой. Ешқашан өздеріңізді жыртып қылмаңдар. Бір рет өмір сүреміз, 5 күндік өмірде біз бақытты болуға лайықпыз. Ұнамай ма? Бұл кетуге хақың бар. Ал енді осындай көңілге мен сандыға ашып жіберейік. Бірінші сандық, Балғын ханым. Айттым осы бірді аш деп. Менің ойымша бір теңге жатыр бар ғой. А, менде. 5! Жоқ, қалжың әрине, бестен санамайды. Сөзімде Балғын ханым ойлап кеткен ұнай әттен болды. Марат ағаса, кішкен ұлайты салайын. Жоқ, сандықтан кейін. Жақсы.
рахмет. 30 мың теңгелік сандықты көрсеткен балығын не деген келді, қысқа ғана? Негізі Нұрсұлудың көп деген отбасында жол болмаған қыздарға айтарым. Менің әңгімемді мүмкін өзім ғана түсініп, бір жеткіз алмай жатқан шығармын. Әркім тағдыр әртүрлі. Бірақ сіздердің бойларыңызда батырлық бар, мықтылық бар. Мен мысалы ондайға шыдай алмайым. Бәрібір ол ажырасқан деген атау болғаннан кейін мына жерге бір таңба сияқты адамдардан кеп тұрады. Мен ондайға қарсы тұра алмаймын. Сондықтан сіздер батырсыздар, өз әлемдеріңіздің дұрыс бір таяқшасын ұстаған жансыздар. Керемет, қошемет деп қояйық. Қарагөз мақтады сені, батыр деді. Батыр деді қосың. Жеткіліксіз бәді, батыр деді. Балғын айтып саған соны. Балғын осы тақырып жағы. Қарагөз сен батырсың деді. Жоқ, екі жақтан да кінә бар болды. Ол түсінікті ғой, бар ғой. Қатысушылар, қатысушылар. Бұл тақырыптан қазір шыға алмайтын сияқтымыз. Бұл тақырып Нұрсұлуға ұнап жатыр деп те айта алмаймын. Бір мәселе, біз бұның бәрі өткен шақ. Былай жасау керек еді, былай істеу керек еді, сен неге бүйтпедің, неге сүйтпедің. Маған қызықтысы болашақ. Өткен шақ емес. Болашақта ең үлкен кедергі менің көріп тұрған. Мен адамдарға сенуден қалдым деп. Енді қараш, бір құмалақ бір қарынмайды шіртет деген қазақтың сөзі бар. Егер мысалы сол жанаға сенің бұрынғы жарың, сенің көңілінен шықпады деп, бүкіл мысалы ер азаматтардың бетіне топырақ шашып, мен енді ешқашан табиғатқа қарсы барам, мен тұрмыс шықпайым енді әрі, мен болды, осы жолды кестім деген, ол ертең өзіңе өзің жасаған қастандығың емес пе? Өйткені қараш мысалы, бұл мәселе әрине шешілу керек. Бұл жара әлі де ауырып тұр, әлі де қанап жатыр, түсінем. Бірақ енді бұл мәселелерді қабылдамасаң, бұл шешілмейді ешқашан. Ия, менің тағдырымда осындай болды. Ия, маған жолыққан жігіт осындай болып шықты. Бірақ енді қандай плюстер бар? Менің қызым бар. Дұрыс қой, е? Ия, менің қызым бар. Тәп-тәтті, әп-әдемі, өзімнен аумай қалған қызым бар. Ол қызымның болашағы бар. Менің атанам қазір де менің қасымда. Қолдап жатыр. Мен неге бақытты болмаймын? Мен жарай, бір тәжірибеден өттім. Екі, маған не ұнаған жоқ, енді маған отбасылық өмір ұнау үшін мен қандай ер азаматты іздеуім керек, өзім қандай болуым керек деген сұрақты қойдың ба өзің? Өзіп шықтым. Мен ол сұрақты ойлануға да дайын емес шығармын әлі. Уақыт өтсін, мүмкін тұрмысқа шығып жатармын, ол әлі мүмкін шығамын, мүмкін шықпаймын, ол әлі белгісіз нәрсе. Жоқ, шық деп, қаламасаң шықпа. Ол мәселеге әлі ойланбадым үшін мен. Мынандай сұрақ. Неге қорқасың? Неден қорқасың? Жоқ, сол жігіттің материалы жағдайы мүмкін сені көңіліңе толмаған шығар, отбасылық. Қорқуымның бірінші себебі қызым. Қызымның болашағы үшін қорқамын. Ол қызыңа әке бола алмайды деп қорқасың. Туған әкелері қарай алмай жатқанда, қазіргі таңда көп қой, туған әкелері әке болып жарытып жатқан жоқ. Басқа ер адам оған әке болады деген, әке бола алады деп ойламаймын. Екіншіден, ажырасқансың деп бетіме басады. Жоқ, мен ол жағынан қорқпаймын. Қорқпайсың. Мен ажырасқанмын деп ашық айтып отырмын. Мен қорқатын болсам осында келмес едім. Осынша Қазақстанның алдында отырып мен ажырастым, осылай-осылай болды деп мен айтпас едім, егер қорқатын болсам. Ажырастым, өтті кетті, ол мен басымнан өту керек болған нәрсе, өтті. Қызың жайлы қорқасың, басқа қорқасың? Қызым жайлы қорқамын. Содан кейін тұрмыс құрғаннан кейін де менің тағы да балаларым болуы мүмкін. Ортақ балаларымыздан бөледі ме деп қорқамын. Ол әрине міндетті түрде бөлінеді деп ойлаймын. Сол үшін қызым үшін мен солай шешіп отырмын. Міне, осындай қорқыныштары бар. Осыған байланысты кеңестеріңіз болса, жақсы болатын еді, Алтынай. Және де жаңа қолдау білдіріп кеткім келеді. Себебі жаңа айтып жатыр ғой, алдағы уақытта мүлдем тұрмыс құрмаймын деп. Ал егер де екінші жағынан қарайтын болсақ, сіздің бұрынғы күйеуіңіз, ол да мысалға категорически мен де үйленбеймін деп жатыр ма, әлде ол емін-еркін өмір сүріп жүр да, и сіз өзіңіз шетте мысалға осындай? Мен ол кісіде мүлдем шаруам жоқ. Мен мысалы жаңағы сенің қорқынышыңа бір мысалмен жауап бергім келеді де, менің пікірім маңызды емес. Менің жұмысым, менің ойымша, саған шынымен де жанашыр болсам, саған басқа бір үлгіні көрсету. Өмірде бар, өзің танитын, өзің білетін. Тура мына жерде тұрған қатысушы болған есімі Дәлел, ортаға әкесі келді. Мені кәдімгідей тәрбиелеп бойыма бүкіл қазақи рухты сіңірген осы адам деді, өлілгенше осы кісіге қарызым өтелмейді деді, өзің көрдің ғой. Дәлел соның бір дәлелі емес пе?
болашақта бақытты отбасылы өмір сүруге болады, ешкім-ешкімді шектетпейді. Және де сенің қызың ертең осындай бір жобада менің туған әкем бар, және өсірген әкем бар. Осы өсірген әкем менің керемет адам деп, мына жерде тұрмасына кім кепіл? Неге тұрмасқа солай? Осыны ойлаш. Сандық ашы. 11-ші сандық. Ау. 11-ші сандық. 11. Қайтпайды. Қайтпайды. 11, е? 11, ақпөпе. Жасыл болмаса да сары болсын. Жоқ, жасыл болсын. 1. Ұйықтап қалдық па? 11! Ал, 11-ші сандығы ашылды, 100 теңге шықты ішінен, қуаныштымыз өте. Банк ұсынысы болады қазір. Монолог оқып кеттім де, кешіріңіз, кешіріңіз. Жарайды, жарайды. Рахмет. Ұсыныс керемет, ұсыныс өсті. Және де жаңаға айттым ғой, ұсыныс айтпастан бұрын бір комментарий айта кетейін саған. Yeah, айта кетін. Жаңаға болашақ деппін ғой, күйеуім жайлы айтқым келмейді, қысқа ғана қайырайын осы әңгімені дегенің өте дұрыс. Және де болашақта жалпы бұл тақырыпты мүлден қозғамай сұраса да жауап бермей айтайын ба, неге? Өйткені әрине сенің ренішің бар, әрине сенің бір әттеген айың бар ішінде қалып қалған. Бірақ не істесең, қалай істесең де, не істесең де, ол сенің қызыңның әкесі. Және қалай болса да ертең ол қызың әкесін іздейді, тамырын табуға тырысады. Ол сен рұқсат берсең де тырысады, бермесең де тырысады. Сол кезде ел айтпасын дегенім ғой, сенің әкең мынандай, өйткені сенің анаң айтқан оны деп. Айтпасын, өйткені қызың үшін уайымдасаң, қызыңа әкесін жамандама. Өйткені ол бөлек әңгіме. Жарайды. Банк ұсынысы кәдімгідей өсті, және екінші банк ұсынысы 38 мың теңге. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба? Өте жақсы ұсыныс, жолдаймыз. Жолдаймыз, сары қарай жалғастырамыз. Және уақытымыз аяқталуға жақындап қалды деп сезіп тұрмын, сондықтан тез-тез таңдайды. Төртінші сандық. Төртінші сандық айдана не дейсің? Сен бәрібір ойынды өзгертпейсің, е? Өзгертпеймін. Бірақ мен шынымды айтайын, жаңа да айтып кеттім ғой, мен жақын қарым-қатынас орнатқан адамдарға әрдайым қызыл ашам, бірақ өзінің... Ал Нұрсұлу саған өте жақын, е? Иә. Иә. 3 миллион теңге ашты алдыңғы ойында. Өзгертесің? Ашамыз, бәрібір ашамыз, е? Төртінші сандық айдана. Сәттілік тілеймін. Айдана, ұр. Ұр дұрыста ұр. Ұру керек оны. Рахмет, рахмет. Айдананың төртінші сандығы міндетті түрде келесі ойында ашылады, бірақ бір байқағаным өмірлік тәжірибе деген. Жас қыздар ұрып көндірет, тәжірибелі қыздар сипалап көндірет. Қалай болса да құрметті көрермен, Нұрсұлудың ойыны келесі қолдая жолда да жалғасады. 3 миллион бұйырсын деп тілейміз. Әр жұмыс күні сағат 21:30-да біз хабар арнасындамыз, сондықтан өткізіп алмаңыздар. Бүгіндікке осы. Қолда, я жолда. Кездескенше.